Ал енді мынау бүгінгі шырақтың насихатын өзім бастайық. Бұнда кеше енді түстер туралы шамалы мағлұмат берген, сол түстерге байланысты көп жұрт қазір сұрау көп. Түс көрушілер көп. Бұл неге? Бұл мына халықтың қазір сезімдері, сезім деген өзі ұйқыда болады, соның оянуда болады. Сендердің сезімдерің оянғандар. Бірақ енді сол сезім оянғанмен де, сол сезім тазарту керек те, оның дәрежесі болады. Оның 9 дәрежесі болады, 9 сатысы болады. Мына ата жолында 9 жылдық сынақ дегеннің өзі, осы сезімнің 9 жылдық мынау тазарынан өтіп, санаға жалғану. Құдай, бала берсең, сана бер, сана бермесең, ала бер дейтін қазақ мақалы деген тұр. Ол сана деген алған мына балаға беретін ғылым ғой. Бізде сол ғылымдың дәні болды, сол кезінде бізде бірақ кеңес үкіметінің кезінде оның бәрін қараңғыланып алдық, оның кәдімгі жоғалып көзі жоғалтып алғандар болды. Соны енді алла тағала қалай соны оятады. Кімде қышадай дәні болса сонда қосып тұрады, кімде жоқ болса оны мүлде бәрін алып қояды деген. Соны алу үшін де бізде қазақ халқымыз ата жолы мына сынақ болып келді, ағыл келді. Осының бәрін не нәрсе енді сөз оятады ғой. Батаменен кезінде керемет кәдімгі көшеде жүрген кешегі анау қалай осылай жүргендерін келіп те ақылдың алдына өтті. Батаны зуылдатты да сосын біз бәрін ойлаттым ақыл деген деп. Осының бәріне жүректің бәрін түртіп оятты, талайлардың сезімін оятты, жалғанды. Бірақ енді осы нұрды алдық та біз сен соның бәрін жоғалтып алдық деген, жоғалтып алған біріңдей кәдімгі сен байқап отырсың өзіңнен. Қаншама жүріп жүйкесін, бүкіл жан жүйесінің бәрі енді ғана енсен енді қаншама өткеннен кейін сезімің тазара бастады, яғни саған енді айым түсе бастады. Мұның ба бұл кезең? Сен өтті ма қан жерден сынақпен? Кешегі енді сенің көрген түсін қалай дейді жаңағы ылғи найза ұстаған индейстер тұр, иә? Бес жабайы. Бес жабайы тұр, енді жабайы. Сол енді олар сиырдың мен жүрегін алмай жатыр, сойып. Жүрегін жұлып алып сиырып жатыр. Жүрек дегенде ол жүрек сол мына сиыр алса мына малдың бүкіл мына мейлі хайуан болсын, мейлі құс болсын, мейлі қандай нәрсе болсын, алла тағала соған бүкіл ақпараттарды жүрекке тығып салғанда дозақ деген сол. Мына жүрегінде тұр да, малдарың жүрегінде тұр. Біз ол ақпаратты ол мал өз жүрегінде оқи алмайды. Ал мал сол тығылып тұр, мына ақпарат ешқандай жоқ болмайды. Біздің осы дозақтық болғандығымыз кезінде бүкіл біздің мына рухымыз, біздің басынан сосын малдың, хайуанның жүрегі қайтып өмір береді. Жүрек деген құпия сонда. Күнде сен сол құпияны көріптің, ана жүрек деп. Жүрек арқылы жалғанады. Сонда айтқан, сендер жүректер қоса алмайсыңдар деген. Алланың рұқсаты деген жүректерді. Енді сол жүректің дәрежесіне байланысты. Ал сол жаңағы ғана сиырдың не болса сондай қуаттар қолданып, сиыр арқылы белгілі біз тәуратқа жалғанамыз. Сиыр арқылы сол бұрынғы нәсілдерге жалғанамыз. Қой арқылы біз мына өз мүмкіндіктерге жалғанамыз. Жылқы арқылы біздің өзің ата деген басқан сақтардың қазақтаған осы жылқыны құрбандыққа шалуға біз жалғанамыз. Олардың бәрі деме бізге түсіменен аянның өзі. Бірақ енді мен енді сен сұңқар болдым соны көргенін айттым ғой, бір құрбандық түсіп тұр ау деп өзім ойлап жүргенмін. Қалай да бір осыдан 2 жыл бұрын ба 3 жыл бұрын түскен астанадан жинап алып абылай хан атаның құрметіне құрбандық шаласыңдар, араларына бір аққуға бір ұлға ағыл аян береді деген. Сол абылай хан атаның хабарын береді деген. Онан кейін бір Гүлмира сен барсың ғой, бір неге бардық қой зираттар Ақпарат атаның басына, хан Қалыңбай батырына. Сонда батырлар тізбекте тұр, бізге рұқсат бермей тұр, рұқсат берсе біз Астанада тазартамыз Астананың жынынан деп. Соны біреу ақпарат шығарды, соның басына барған кезде айналып тұр ғой Қалыңбай атаның кесенесі тұрды, бұлай батырлар рұқсат бермей тұр деп. Енді соған саған түсті ғой, енді екінші саған анау ырғаран сойып таратып жатқанды түсті. Онан кейін неге әр нәрсенің жұбы пар болады деген сөз бір аққуға бір сұңқарға түсіп тұрған сөз енді үкімсіз келе ғой. Көрдің ба, бұрын ағылдың кезінде осындай болды, бірақ біз енді соны жоғалтып алдық қой. Міне бірін түсіне қойдым ерек ол. Енді оған енді маған да енді үшінші пара келу керек қой. Маған оны отырсам бір дүңгілдей етіп аяғына ұрады да кәдімгідей дүрсілдеп бір таяқпен соғып жатқан сайын мен бұл кім келіп қалды дедім деп сосын сұрадым дейінсің. Жазып отырмын, белгісін сұраймын рамазан қара қыпшақ деп тұр да. Ойлаймын қара қыпшақ деген біз тарихта жоқ, бірақ бар ғой енді қара қыпшақ қобыланды деген. Қара қыпшақ батыр дейді, бұл қара қыпшақ қалды соны тарихта оны сөйтіп тағы келіп түсті. Оны сұрасам, яғни белгіншілер кәдімгі
Қашта мақым баттыр да, қалып сұрасам, Ақпарақ батыр дейді да. Түсіне ойым, Ақпарақ батыр қарапшақ қолманның атылары ойымды. Сонда айнып келгенде, осы жерде, мұна Қабанбай батыр деген жерде, қарапшақ жеті ата ұрпақтар жерленген қолқырланың. Тектер, Қыпшақ қатанында басып үш жерде. Демек, бұл батырлардан бір қолда бұл түркі болып атыр деген сөз. Соған кейін бар, енді сұрапты қой, жетсең енді ол тұрған өзім ойлап жүрген бұр. Қалайда сырдың бойында бір соны ұйымдастырамыз, бірақ ол үшін біз соны қамшыптайтын еріктер жиналу керек. Төртеу білсеңіз өзі. Соны сұрасам, төртеу білсе бұл шақырдан шығып тұрда, Құрасан атаның басында сын саладыңдар. Бірақ бізге енді ұлтырдан алдында аманат қойын, қалайда Абылай хан атамен байланысты бір белгі болу керек деп. Содан кейін мына өзімізден сұратсам, оны түсіп тұр, мынандай Құрасанға қой айтып, әулиеге ат айтып, Абылай ханның құрметіне осындай құрбандық шалып өз жерден. Сонан бір өзгеріс болады деймін. Болмай енді тағылсам енді көп болып ауылмен кездеспеген. Түнде ауылмен кездестім. Ауылмен кездесіп ауылмаған енді бір жиырма деп айттым ғой, бір жиырма емес, басқа сан ғой енді санның құпиясын ашып жіберген ғой. Соны маған көрсетіп алып, мынаны саған есепшотын аудардық деп. Соны кейін ол енді бір қарыз сияқты қылып тұр да маған біреуді. Қайтарып беру керек екен ғой деп мен ойладым. Мұның бәрі не? Осы мына қасиеттің мына бұрынғы ауыл арқылы қасиеттердің жүйесі осы қазір мінекей. Сол қайттан енді берейін деп жатыр да. Ол ауылдың кезінде керемет қасиетті соны жоғалтып қой. Сол қасиет енді сол 100 сол 120-дың ба жүрім сол неге мен жаңа саныңыз. Оны мен кейін анықтаймын ғой ол енді құпиясы. Сол енді ашылады. Яғни хабар келеді деген сөз. Демек Абылай хан атамыздан ба басқа бір жерден сондай хабар келеді. Сол хабарды біз қалайда соны халыққа паш етуіміз керек. Яғни ел билікті де тәубеге келтіреді. Енді батырлар басы көтерілетін болса, батырлар құлса түсетін болса, болды ғой мына жындардың бәрі кетеді ғой. Қаншама адамдардың жынын аластай, құсаққа түседі. Болса бұл дайындық жүріп жатыр деген сөз. Сондықтан енді жаңа соны хабарайтын талайлар енді ақшасын аударып жатыр. Кімге Гүлмираға есебін жүргізеді ғой. Ақшасын аударып жатыр. Құдай қаласа біз енді осы құрбандықта шалып, осы жерге әкеліп Құран хатымын оқып, сосын осы өзіміздің айналамызда жүрген тағы құраннан кімге түседі солардың бәріне таратуымыз керек. Осыны енді аманат соны Кенжебай бар, сен бар, Бижан бар, осыны атқарасыңдар. Осы ертеңнен бастап іздейсіңдер малды, ол қалай әйтеуір дұрысы болсын, малды салыңдар, бағасын келсіңдер, көлікті келсіңдер, осы жерден соның бәрін ұйымдастырыңдар. Қалай ұйымдастырасыңдар, ол сендердің істерің. Ақшасын тауып беру менің шаруам болсын. Қалған енді қалған мына ішек қарны бар кетің тарат, оны Гүлмира бар, Раушан бар, өздерің сол жабылып атқарасыңдар. Бұл үлкені сол кеткені бұған бізге анау батыстан бастап ақшалар жатыр. Соған қосылып жатыр. Яғни бұл деген Алла біртұтас тілектерді қабыл етеді деген сөз. Біздің тілектерімізді үстіп жиналып, құрбандық арқылы қабыл етуге осындай астана дегенмен де өйткені бұл ғылымдар дәлелдеген. Астана бүкіл тоғыз жолдың торабы, бұл жерде энергетика үлкен байланыс бар деген. Бұрын құлымдар деп, Назарбаев неге бұл астана деп? Сол Назарбаев шақырғанда елбасымызға осы жерге әкелген себебінде бұл жерде бұл таза қуаттардың жоғары көтерілген сарыарқа дейді ғой. Осында есігі бар, сол есіктің әлі ашылған жоқ. Ол есік міне осы жердегі әулиемізбен байланысты. Біз соны аша алмай отырмыз. Сол есік ашылған кезде бұл жерде қалып келіп тілектілесе, бұл жерде мейлі әлемнен келіп жиналып жатса да соның тілегін қабыл алып жұртты оң сөзге айналды. Енді қандай бұл да хикмет. Айболат менің қасында бір сөздерін айтқысы келіп отырса айтады, аға деп мен сіздің қасыңызда мына жерде отырып сөз айта алмайды екенмін дейді. Мына болмайды екен дейді. Неге десем білмеймін, айтайын деген сөзім бәрін алып тастайды дейді да. Ұмыттыр жібереді, айттырмайды деп. Сосын олай болса өзің ана айтты соны қос дедім. Сөйтсе ол бар мен осы мына ел біліктің саясаты туралы тұр ғой енді қазір енді өте бір қиын жағдай ғой. Соны айтып жазған екен. Соны алған кезде мәшинесі бұзылып қалған. Алдындағы оны сүйіп өтемін деп жүріп алдындағы сынып қалған әбден өлдім дейді. Сонан келіп айтты Ерлан саған бұны әзір рұқсат бермей тұр. Бұны қой мынаны. Мына айтқаныңды ұнайды деп. Соны бүгін келіп кетті. Солай мен солай дұрыс. Өйткені әр уақыт сені қорқып тұр ғой. Бұған қазіргі жағдайда біздің мына әбдіәзіп болсын басқа болсын бұл саясат жүрмейді. Бұның бәрі дүниемен жүреміз деген оның ақымақтық. Бұнда қазір біз деген біз ар ұятқа келуіміз керек бірінші мінекей. Біз мына халықта өзі түс көруді Алла мен Құдаймен жалғауымыз керек. Сол сезімдерін оятуымыз керек. Әрқайсысы өзінің тағдырына барса түс көрсін, Құдайдан соның белгісін алсын. Егер де оны орындамаса Құдай сонда атады мінекей. Сонан кейін бар
оны менің дүниенің ісі сонан кейін ғана жүру керек. Әуелі халық ояну керек. Әйтпесе дәл осы қалпында ауылғы жындылардың бәрі әуреде көтеріп жүрсе, бір қырғыздан да біз анау Украинадан жаман бір бірімізді қантөгіс қоламыз. Өйткені ел билеу үшін бәрібірдей жаман емес қой. Сол анау жүрген милициясы болсын, кімде болсын, оның бәрібірдей жаман емес қой. Арасында қаншама осы құдайша өзіміздің туған туысқандарымыз бар. Мұнда қазір халық қазаққа тек бірлік керек. Бұл бірліктің тағы құртып отқан бірлікті айтып отырмын, ауыл енді түсіне керек, ол енді соны жетілеп отқанша ауылдың маңында жүрген аққулар құртып отқан аққусын қарлар. Міне ауылдың қасында болып деген себебі кезіндегі ең жақсы сол қасиеттерді меңгергендер солар болды. Солар болды да олар соны өткізу керек, жалғану керек еді. Олар өя өздері меңгермеді. Ең сол тұрған жалғануға деген өздері келмеді. Бәрі сырттан көзінше керемет көріп келіп жасап жүрді. Өйтіп керек еді, бүйтіп керек еді. Біз ауылдың қасында болғанбыз деп, я дұрыс құранға бата үн жоқ, я олар ата жолына жалғанып жатқан жоқ, я болмаса өздері келіп қамшыдан тазару жоқ міне. Міне осылар құртып жатыр. Енді осылардың түсі мына. Мен ешқашан да мысалы Гүлмираға мен түсіне жартылай сенемін. Тексеріп отырамын. Себебі неге? Гүлмира бала туды, күйеу бар, бұның алғысы 9 кедергі болады. Оның ішінде екеуі, мына екі кедергі бар, сендерге бір тілді екеуін жаттым, екі жаттым, сонда да түсінбейсіңдер ма деген, сендердің алдарыңа екі кедергі қойдым деп Алла Тағаланың оны деген, ол құл азат ету дейді. Ол дейді жетімдерді бағу дейді, неге жетімдерге жәрдем беру керек. Ол дейді шаң топырақтағы сорлыға азық беру керек. Ол не? Шаң топырақтағы сорлы біздің ата бабамыздың сенің атаң ол кім қандай ұрпақ болсын, біз сол ортақ қуат болсын, бір бірімізге жәрдем беруіміз керек та. Міне сен бір өзім ата бабамның ғұрпағын көтеремін деген ақымақтық. Біз тек қана бір бірімізбен қосылып бір бірімізбен бірлікте ғана көтере аламыз. Сондықтан мен біздің сөзіміз бірімізді тек ниетіміз бір болу керек. Оны осындай қазір сұхбаттастар тобын ашып топ асып осын тілегімізді қосып жатқан сол Алла тағала бір тұтас тілектерді қабылдады деген. Енді бұндай жағдайда қазір көбісі жесір, бай жоқ, күйеуге тимеген, әйел жоқтардың көбісін мына қамшыны қадағалап отырмаса олар да бәрібір дұрыс уайым болмайды. Яғни дұрыс жаңа бүтіндік жалғаным болмайды. Онан олардың түстерінде міндетті түрде ол қарама қарсылық кіріп кететін деген. Өйткені еркекке әйелі отбасын құрып соны асырып сол сынақтан отырып ол тұрған ол сынақ міндетті түрде ол жауапкершілік. Әйелге күйеуге болып соның сынағына отырып оның уайым қайғысы сол отбасыменен дүниелікпенен де байланысты болып соны өзін жақпайтын болса өйтіп жалғанбайтын болса онда ол қандай керемет болғанмен де оны ібіліс бәрі қақпанға түсіреді оп оңай. Өйткені Алла тағала мына жалғызы құдай ғана жалғыз жалғызды Алла тағала қорғаймын деген уәдесі жоқ. Сендер қалай да бүтін бол. Сондықтан қазақтың дәстүрі ешқандай жесірдің жалғыз қоймаған. Міне бірден некелестіріп қойған. Жетімін ешқашанда оны біреуге бермеген ол. Міне жетімді де өзің ұрығынан шығармаған. Ұрығы түгіл біз шетелге жіберіп жатырмыз ғой. Осы мына түс туралы абай болу керек. Қазір сосын тағы мына бір керемет кәдімгі көріпкелдер бар өздерінше. Бірақ осылардың бәрін тексерілу керек. Бір жер болу керек. Біреу айтып жатыр қазір осы Қазақстанда мынау ертең жаңа жылда өзіне өзі үкімет ауысады да анау болады қырғын соғыс болады оқыңдар ғой осындай болады деп айтып жатыр да ал енді оған қалай не еді оның адамды тексеру керек та осы рас па оның жолы болу керек пары болу керек міне біз қазіргі ата жон құранды жалғану деген біз бір бірімізді тексеріп отырмыз олармыз да бір бірін қазір көрдің ба Нұрғиса мен Гүлмира ешқандай келіскендей ол ана жақтан екеуі бір түсті көре қойды сондай ақ маған оның белгісін бере қойды мінекей оны құраннан сұрады мінекей төртеу. Төртеу түгел болсын құраннан сұратып едік айым құраннан алып берді қандай міне болды біз яғни беріп бекіді деген сөз осындай болу керек та әрбір аяның ел тағы біреулердің көріп жатыр міне шыңғысхан атаның басын таптым деп анау неде қазып жатыр да бір әйел қаздырып жатыр мына жерде ел басын ұқсатын оны біз сұрап көрсек ол жерде шыңғысхан ата емес ол жерде мөңке би ма майқы бидің ұрпақтары жерленген енді қасиетті адам ғой су шықты дейді ол шыңғысхан атаның жоқ шыңғысхан тарбағатайда. Егер тарбағатайдан мен егерде шыңғыс қанатым тарбағатай деген тек өзіме қалса ана белгісі мен сенбес едім маған әуелі тарбағатайдан түсті құраннан мен соны айтпай жүрдім кейіннен барып біреу жазады түсінді аға дейді мен осымен 13 жасымда көрдім дейді
Шыңмен Шыңғысхан атам өз жерде жатын деп, бір жазық маңда екі таудың арасындағы сол жерді көрсетті дейді. Сосын дейді, енді қазір дейді, мен ер жеттім дейді, біразға келген келіншек шығар енді, сол дейді, қазір соның тауы көрдім дейді. Қаншама жылдан келген дейді. Ана жер дейді, алқап күйіп кеткен дейді, өртенген сияқты, сол жердемін деп тағы да айтты дейді. Сол рас па деп маған жазып та, ана енді ол соның белгі рас қой енді. Маған айтқанды анықтап тұр анадан. Сонан кейін мына құдығы туралы әртүрлі осындай хабарлар келді. Сондықтан әрбір біздің аянымыз, мейлі біз кәрематпіз, мен көрген аяным бәрі осы керемет солай болып жүрген деген, міне осы құртады бәрінен. Енді тағы несі бар, сендердің түстеріңде де бір өзінің дәрежелерің бар. Егер де сенің мына шариғатыңнан мына бой өрісіңді бүлдіріп алсаң, арам табақ не алсаң, сен ана сол төмен дәрежеге сақ етіп қайтадан түсіп кетесің. Міне ағыл егер деген осы неге ондай жағдайға түсті? Себебі ол сол жұрт сол баңында жүргендермен бірге топ болды да сол төменге түсіп кетті де, енді оны қайтадан шығару үшін Құдай оған аян бермейді. Өйткені ол жерін ұрлады. Оған сырттан жоғары топтан беріледі да. Бірақ олар айтты, бізден жоғары ешкім жоқ деді. Біз кәрематпіз деді. Мен оған үлкен әйелді деп сондайға түсті. Ана балдармен жүріп тамақ ішті, ана түсті ақпаратын берсін. Неге қалай дейді, біз деген жұрттың бәрі кәрамет деп, сен ғана сенбейсің деп. Мен ғана сенбеймін деп. Мен өйткені осы тақуалық ұстайтын маған жоғарғының. Сөз жерге осы мына айналу астана атын деп Бағдаттан